Жаңалық күткен көрермен армысыздар. Арнада Айғақ қоғамдық телеарнасының ақпараттар легі студияда Бағлан Байкөбек қызы. Сурдаударма жасайтын әріптесім Мейра Төлен қызы. Алдымен аңдатпа. Қазақстан мен Өзбекстан өңіраралық ынтымақтастығы бірінші форумның алғашқы пленарлық отырысы болып өтті. Рухани Астанада мемлекет және қоғам қайраткері Нұртас Оңдасынов жайлы түсірілген «Биліктен биік тұлға» атты деректі фильмнің тұсаукесері өтті. Қазақстан инженерлік педагогикалық халықтар достық университетінің филиалы келер жылы Өзбекстан республикасында ашылмақ. Қазақстан мен Өзбекстан өңіраралық ынтымақтастығы бірінші форумның алғашқы пленарлық отырысы болып өтті. Қазақстан Республикасы премьер-министрінің бірінші орынбасары Асқар Мамин төрағалық еткен алқалы жиынға Өзбекстан Республикасы премьер-министрінің бірінші орынбасары Ачубай Раматов бастаған мәртебелі меймандар қатысты. Айтылған мәселе екі ел арасындағы тауар айналымын арттыру, Қазақстан мен Өзбекстанның инвестициялық байланысын көтеру. Жиын соңында екі ел арасында 13 бірдей құжатқа қол қойылды. Олдархан Уәлихан қызы тарқатсын. Өзбекстан мен Қазақстан елінің қарым-қатынастары ең маңызды аспектілердің біріне жатады. Өйткені көршілес жатқан елмен бізді өткен тарихымызда этносаралық бірлігіміз сауда-саттық бағыты да байланыстырып отыр. Оның үстіне биыл Қазақстанда Өзбекстан жылы деп жарияланған достығы бекем екелдің қандай да мәселесі болсын, өзара әріптестік байланысы жылдан жылға артып отыр. Уважаемые участники форума, актуальность форума по региональному сотрудничеству растет на фоне складывающихся трендов промышленного и торгового протекционизма, способствующего росту неопределенности международной торговли. Такие тенденции повышают роль торговли и открытого экономического сотрудничества на региональном уровне. Межрегиональное сотрудничество между нашими странами придаст новый импульс торгово-экономическому сотрудничеству. Активное экономическое взаимодействие Казахстана и Узбекистана должно стать локомотивом развития экономики Центральной Азии. Уверен, что большинство обсужденных на форуме идей и проектов найдет свое реальное воплощение на практике и будет работать на благо развития наших стран. Өзбекстан мен Қазақстан жақын орналасқан ел болғандықтан сауда-саттық жағы тоқтаған емес. Қарапайым айтқанда, екі ел азаматтарының қай жерде жүрсе де тез тіл табысып, араласып кете беретіндігі бар. Өйткені тілімізде, дінімізде ұқсас халықпыз. Мазарымыз бен базарымыз да бір. Узбекская сторона высоко ценит динамичное развитие сотрудничества между регионом двух стран. С удовлетворением следует отметить, что нами сделаны определенные практические шаги в данном направлении. Одним из этих шагов является сегодняшний мероприятие – Еврофорум межрегионального сотрудничества. Стоит отметить, что в прошлом году были проведены две крупные бизнес-форумы, по итогам которых были подписаны пакеты соглашений и контрактов торговой сферы на сумму более 1,2 миллиона долларов. Уверен, что итог плодотворной работы сегодняшнего форума и переговоров между компаниями двух стран придадут дополнительный мощный импульс и станут новой отправной точкой укрепления экономических отношений между нашими странами, наполнять их новыми и конкретными проектами. Қазақстан Республикасы мен Өзбекстан Республикасы арасындағы өңіраралық бірінші ынтымақтастық форумының Шымкент қаласында өтуі бұл әрине біздің қаламыз үшін үлкен мәртебе. Осылай деп жиында сөз алған Шымкент қаласының әкімі Ғабидолла Әбдірахымов екі елге қатысты маңызды жобалар тізімін тізбектеді. Уважаемые участники форума, в преддверии праздника Наурыз с участием президентов наших стран. Государств подписали более 100 соглашений в различных отраслях. Самые основные из них – договор о вечной дружбе и соглашение о стратегическом партнерстве. Если говорить о нашем городе, о Шымкенте, то в целом динамика основных социально-экономических показателей города имеет положительную динамику. К примеру, с начала года привлечено инвестиции в основной капитал в размере 1,5 миллиарда долларов США. Тем самым рост в сравнении с прошлым годом составил почти в 3 раза. Объем промышленного производства составил более 1 миллиард долларов США, или выше на 51% к прошлому году. Внешний торговый оборот города Шымкент с Республикой Узбекистан за 9 месяцев текущего года составил 61 миллион долларов США. При этом объем экспорта составил 49 миллионов долларов США, объем импорта 12 миллионов долларов.
В общем объеме внешнеторгового оборота города Шымкента удельный вес с Узбекистаном составляет 31%. Ни с одним торговым партнером у нас такой динамики роста взаимной торговли нету. Өзбекстан елінен келген мәртебелі меймандарға өзбек мемлекеттік тілінде қош келдіңіз деп қонақтардың көңілін көтеріп сөйлеген Түркістан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев екі ел арасындағы сауда-саттық және инвестициялық ынтымақтастықты нығайту жайын сөз етті. Қардош, Өзбекистан республикасынан келген құрметті тәжрибекарлар, вилайатымызға қош келіпсіздер. Сіздерге Қазақстан, Өзбекистан Минтакаларару Хамхорлигин Биринши форумы келегенеріміз үшін минаттарчылығымызды білдіремін. За последние годы значительно активизировались двусторонние отношения на политическом уровне. Сегодняшнее мероприятие – это еще один шаг к взаимному сотрудничеству и установлению крепких связей и дружественных отношений между Казахстаном и Узбекистаном. По итогам 9 месяцев текущего года внешний торговый оборот Туркестанской области с Республикой Узбекистан составил 396 миллионов долларов США. Анализ оборотов сельскохозяйственной продукции между Туркестанской областью и Республикой Узбекистан показывает, что из нашей области в Республику Узбекистан экспортировано наибольшее количество продукции растениеводства и животноводства. Уважаемые участники форума, именно подобные формы объединяют представителей государственных и частных секторов для обмена идеями, информирования о новых трендах и развитии сотрудничества между странами. Жиын соңында Өзбекстан республикасындағы бірқатар облыстармен ынтымақтастық туралы меморандум түзілді. Первого форума межрегионального сотрудничества между Республикой Казахстан и Республикой Узбекистан приглашаются первый заместитель премьер-министра Республики Казахстан и первый заместитель премьер-министра Республики Узбекистан Раматов Ахилбай Жуманиязович. Аким города Шымкент Абдрахимов Хабидулла Рахматуллаевич и аким Джизарской области Салиев Эргаш Алибекович. Аким Туркестанской области Түймебаев Жансейіт Хансейітович и аким Джизакской области Салиев Эргаш Алибекович. Для подписания меморандума между Акмолинской областью и Сырдарьинской областью ендігі Түркістан облысы Өзбекстанның үш аймағымен бірлесе жұмыс жасама, сондай-ақ форум аясында 13 бірдей құжатқа қол қойылды. Елордамыз Астана қаласы, Түркістан облысы, Қарағанды, Шығыс Қазақстан, Алматы, Қостанай өңірлерімен бірге Шымкент мегаполисінің басшысы да бұл меморандумға қол қойды. Ұлдархан Олиханқызы, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы. Рухани Астанадағы Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ-Түрік университетінде ұлт қайраткері Нұртас Оңдасынов жайлы түсірілген «Биліктен биік толға» атты деректі фильмнің тұсаукесері болып өтті. Аталмыш фильм мақсаты халқы үшін қалтықсыз еңбек еткен ердің атын ұмытпай, өнегелі істерін өскелең ұрпаққа дәріптеп үлгі ету. Айта кетейік, деректі фильм дүниежүзі қазақтар қауымдастығы төрағасының бірінші орынбасары Зауытбек Тұрысбековтің идеясымен түсірілген. Ер есімі ел есінде, қаймана қазақ қам үшін өмірін сарп еткен Нұртас Оңдасынов жайлы түсірілген фильм қайраткердің бейнесін ғажап жеткізе білген. Ешқандай дептімен дейдісі жоқ, тек қағаз жүзіндегі нақты деректерге сүйеніп түсірілген. Ал оның өнегелі өмірінде атқарған ізгі істері қаншама. Ай, бізде екі дана болды Қазақстанда. Біреу Нұртас Оңдасын, біреу Жұмабек Тәшенов. Екеуі де айқасып, Хрущевке қарсы шығып, мемлекетімізді сақтап қалды. Солар жөнінде
бір фильм түсірді. Бұл фильм деректі фильм. Ешқандай аңыздар жоқ. Әр қадамы құжаттарманан белгіленіп тұр. Оны сіздер қазір көресіздер. Нұртас Оңғызынов 38 жылдан 21 жылға жейін өкіметті басқарды. Туған жері Түркістан. 10 жасында кетті, онды көрісті. Фильмнен Ташкенге кетті, барғарай 33 жасында Шығыс Қазақстан председателі облысполком болды, 34 жасында өкіметті биледі. Ең қиын қыстау заманда. Соғыс, соғыстан кейінгі экономиканы көтеру кезеңінде. Хрущев бірінші рет бұл кісіге тапсырма бергенде тыңды өтірейік деді. Соғыс бұрыс қар шықты. Тың көтеруге болмайды. Соғысы қоймаған соң Нұртас Дәлбайұлы жарайды мақыл, тыңды көтерейік. Бірақтан оған Қытайда қазақтар шақырайық деді. Ол кезде 2 миллион төңірегінде біздің бауырларымыз Қытайда. Сонда Хрущев айтқан жоқ, біз тыңға славяндарда келеміз деді. Сондағы ойы келешекте бұл жерді алып кету. Сондағы Хрущевтің ойы 5 облысты шекарада тұрған ең негізгі облыстарымызда астықпен айналысып жатқан облыстардың бәрін бәсеге қосып жіберу, оңтүстік Қазақстанды Өзбекстанға қосу, Маңғыстау, Атырау, Батыс Қазақстанды Әзербайжан мен Түркменге бөліп жіберу. Соны қадам жасап жатқан кезеңі. Нұртас Оңғызынов деген Тәшенов билікке келді, 5 жыл соғысы болды. Сонда Хрущев келіп, мәселені шешіп жатқан кезеңде Тәшеновті өзі қойған. Жұмабек Ақмешов, сіз не істейсіз ғой? Сонда Жұмабек Ақмешов тұрып айтқан: «Дорогой Никита Сергеевич, вы не только не имеете права решать этот вопрос, вы не имеете права рассматривать его, потому что согласно Конституции Советского Союза это прерогатива республики». Хрущев бір қарады айтты, мынау данышпан қайдан шыққан деп. 10 секундте қызметтен алынған. 45 жасында. Мен Нұртас Дәлбайұлды көрген азаматпын. Ал Тәшенов Жұмабек Ахметовпен көп деген жылдары мен комсомолда болдым, ол кісі зампред облысполком болды, біздің облысымызда көп атасқан. Сонда ол кісі былай деген: қызметтен кеткен соң ойландым. Өзі Ақмола облысының тумасы. Қызметтен кеткен соң ойландым. Мені кім түсінеді осы қадамында? Мені тек оңтүстік өңір түсінуі мүмкін деп, сөйтіп осы жерде 60 жасына шейін Шымкентте зампред облысполком болды. Ол кезде Нұртас Оңғызынов ағамыз бір айналып келіп, Мәскеуде оқып, сөйтіп Атырау облысына облысполком председателі болды. Кейін бірінші хатшысы болды. 7 жыл істеді сол жақта. Сол кезеңде Хрущев бағанағы енді сол аймақтың бәрін түркіменменен Әзербайжанға бөлеміз дегенде қайтадан қарсы шықты. Біздің өзіміздің де мамандарымыз бар. Бізде институт ұйымдастырғанбыз. Біз мұнайды өндіруге мүмкіндігіміз бар. Өз мамандықтарымызбен. Сонда Хрущев айтқан: бұл мәселеменен түркмендер айналысады, а біздің халық немен айналысады дегенде сендер ата кәсіппен айналысасыңдар деп. Талай талай даналар болған. Біздің ел егемендік алғаны 27 жыл болды. Бірақ мың өліп мың тірілген қазақ, біздің бабаларымыз осы жерді сақтау үшін қазаққа
осындай мемлекетке айналу үшін қазаққа қаншама батырлық жасады. Соларын бәрін біз білуіміз керек. Батырларымыз шетінен біліп келе жатырмыз, мүстерін қойып жатырмыз. Бірақ мына бергі тарихты көпшілік жастар білмей жүр. Сол тарихты біз жеткізуіміз керек. Себебі арғарай алып кетеді ғой. Ұрпақтан ұрпаға осындай жеткізеді ғой. Ол сіздер үшін, жастар. Бабаларымызды құрметтеуіміз керек. Алақанымызды салуымыз керек. Көпшілік көшеде отырғандар Нұрта соғыс оңдасы Дос Түркістан қаласында туылғанды білмек керек болатын болса. Біз ойландық, ақылдастық. Осы сау бесед қажет өткізер келгіміз. Атырау айтты, бізде істеген, бізде көп деген керемет жағдай жасаған, мүмкін бізден бастарымыз деп. Сонсын Назгүл Мырзатайына айтты, жоқ деді. Туған елі, жері, киелі қасиетті Түркістан. Сол себептен бұл фильмді біз ұлы Түркістанда тұсау кесерін өткізіміз керек. Құтты болсын! Өмірлік жолы еткен ерен еңбегімен ұштаса келе, қайран қазақтың қанжарынан қан тамған үкіметтен көрген қатыгездігімен жалғасады фильм. Қой болса, оған қойшыны табады. Жастар білім алу керек деп, сауатсыздықты жою саясатында талай қазақтың жастарын оқытып, қолдау көрсеткен. Олардың ішінде елдің ерке ақыны болған Фариза Оңғарсынова да бар. Нұртас Дәндібайұлы үкімет басына келген жылдар Ұлы Отан соғысымен тұспа-тұс келді. Қиын қыстауға қарамай, ол отандастарының атынан майдандағы жауынгерлерге қыруар көмек көрсетті. Соғыстың ауыртпалығынан тайсалмады, мәдениетке мән берді. Абай атындағы опера және балет театрының ашылуына, қазақ кино өнерінің дамуында да Оңдасыновтың қолтаңбасы жатыр. 2015 жылы біз бас-аяғын құрағанбыз. Сонымен толықтыру үшін тағы бір себептермен біраз созылды. Осында мына өздеріміздің жерлестеріміз алғаш қыз жобасын көрген азаматтар отыр. Барлығы да әрине қаржыға тіреген, сол бір мәселемен кішкене созылыңқырап қалды. Бірақ алғаш үлесін басқан азаматтарды мен айтпай кетуге құқым жоқ. Марғұлан деген азамат отыр. Марғұлан сұхарнай ол. Бірнеше фильмдерімізге демеушілік жасаған азамат, оның қасында жас та болса, ер дос, ерлан деген жігіттер, солар алғаш көріп, өздерінің тұңғыш, кішкентай болса да өздеріне лайық, айтыр өз үлестері қосты жарылқасын әзірет берген бағамыздың барлығы бастауында. Бір нәрсе бар, әрине, біз айтамыз қазір, қаржыға тіреледі, анау мынау жағдай деп. Бірақ барлығы жүрекке байланысты, адамның жүрегіне байланысты. Бұл фильм 15 жылы дайын болғаннан бері бір 20-30 фильм жасалды бізде. Бірақ бұл фильм ширады. Айту керек, не айтпау керек, не көбісінде, мысалы, мен президенттің телерадио кешенінде істеп жүргеннен кейін, көп адамдармен бұлай сұхбаттасам, әңгімелесем, мынаны айтуға болмайды, мынаны айтуға болмайды, ойбай, не айтасың, әңгімелер жүреді. Ол жалпы осы қателіктен бүкіл біздің ұлтымыз күйреп жатыр, бүкіл қазақтың тағдыры күйреп жатыр деп ойлаймын. Мысалға, елбасы туралы сондай пікір қалыптастырғанда, мен ойлаймын да, мен Асанбай Асқаровты туралы да жасадым, Бөкей ханды да жасадым. Өзіңіз спонсор болдыңыз, бабаларды да жасады. Біз бүкіл тақырыпты, тәшенісі де қолға алып жатырмыз. Бізді кінәлеп жатқан, бізді мысалы, бізге бұл істегені не деген сұрақ қойып жатқан жоқ. Бірақ оны түбіне жеткізіп, тарихпен дәлелдеп отырсан, мысалға қандай кемшілік бар, мысалға қандай қарсылық бар. Мен осын айтқым келеді біріншіден. Сосын екіншіден,
неге біз Түркістанды таңдадық? Міне, фильмде бәрі айтылып тұр. Осы жақтың түлегі Мәскеуде өлемау деп, ол кісі қайғырған жоқ, Мәскеуде қаламау деп қайғырды. Туған жерінің топырағы тартты, өзінің туған жеріне келді. Сондықтан әуелі киелі Түркістанда бастасақ деген ол екінші ойымыз. Ал ол кісінің ұлан ғасыр жасаған еңбегін бәрін баяндап жатудындағы жеті жоқ, оны өздеріңіз көрдіңіздер. Дүниеден озарынан бір ай бұрын жүрегі сезгендей аңыз тұлға жас журналист Гүлсім Оразалиевана Мәскеуге шақыртып, қолындағы бар қолжазба кітаптарымен 20 беттік естелігін табыстайды. Аманатқа қиянат жасамаңдар деген хадис сөзін назарына ұстаған тілші сонау 1980 жылдардың соңынан бүгінге дейін оңда сыныптың аманатын арқалап орта жолда қалдырмады. Мұрағатқа құжаттарын тапсырып, аңыз тұлға жайында бірқатар естелік кітаптары мен әдеби мемуар еңбектерін шығарып, халыққа насихаттап келеді. Артында жоқтаушысы жоқтан сақтасын. Нұртас атамның мені таңдап, маған аманат еткеніне қуанамын дейді жазушы. Өзім Нұртас атама рахмет айтамын. Ол кісінің Қазақстанда көмектескен жазушы, ақыны, жаңа өзінің айналасында жүрген мемлекетте қызметте жүрген адамдар көп, бірақ білмеймін солардың арасынан мені таңдап алғанына. Әрине, бір кездерде қатты реніштім де, менің қолымда билік жоқ, бар болған қолымда қалам бар, осы кісі мені неге тапты екен деп. Себебі бір бастыққа барсаң, ойбай, ақша жоқ дейді, біреуге барсаң жоқ, анаған жол сілтеп жібереді, сөйтіп талай уақытқа шейін ол кісінің кітаптарын шығара алмай жүрдім. Сондай кезде ренжігенім бар, а бірақ қазіргі уақытта мен атама рахмет айтамын, сол көп елдің ішіне мені тауып сондай дүниелерін қолыма тапсырғанына. А енді бүгінгі фильм туралы айтатын болсақ, өте әдемі шыққан, мен үш кітап шығардым деп отырмын ғой оңда сынып туралы. Міне сол кітаптардағы барлық фактыны, барлық нені көріп отырмын мына жерден. Әрине, ол 13 жыл мемлекет басқарған адамды, 8 жыл Атырауда бірінші хатшы болған адамды, одан 25 жыл өмірін ана бір институт атқаратын ғылыми еңбекпен айналысқан адамның өмірін мына 50 минутқа 40 минутқа сыйғызу өте қиын нәрсе. Сондықтан ол оңда сыныптың бар атқарғаны осы екен деп ойлап қалмаңыздар. Оның атқарып жатқан жұмыстары өте көп болған. Жаңа Дулат Исабеков сөйлеп тұрған кезде артында көп кітап тұрды, Нұртас оңда сынып деген. Мінекей бұл архивтің тек құжаттары ғана. Оның ішінде дейді деген сөз жоқ. Барлығы фактіге құралған, оңда сыныптың қол қойған шешімдер мен қаулылар. Ол тағы да ол оңда сынып атқарған істің көп болса бір 20% ғана, а қалғанының барлығы әлі архивте жатыр. Ол кісінің бір маған айтқан сөзі бар, әсіресе соғыс жылдарында, шырағым мен басым жастыққа тиген кезде осы халқымның жағдайын қалай көтерсем екен деп жатып тұрғанда, мен осы халқымның жағдайын қалай көтерсем екен деп тұрдым. Шырағым, біз соғыс кездерінде біз 25 сағат жұмыс істедік деді. Енді тәулікте 24 сағат істейтін болатынын бәріңізді білесіздер ғой. Сонда ол кісі өздерінің қандай қызмет еткенін айтқысы кепті. Бұл кісі бала кезінен қалқым, елім, жұртым деп өмір сүрген адам. Мен бүгін бір қуанып отырған жағдайым, мына жастардың осы жерде сол оңда сыныпты танып отырғанына. Мағжан айтады ғой, мен сенемін жастарға, мен сіздерге сенемін. Рас, оңда сыныптың аты әлі өз дәрежесінде бағаланып, өз дәрежесінде шығып жатқан жоқ. А оған уақыт кінәлі ма, уақыт қазіргі мемлекет басшысында отырған адамдар ма, енді ол жағын зерттеп жатқан жоқпыз. Бірақ айту өзіміздің шамамыз келгенше осылай шығарып жатырмыз. Мен ең бірінші, зәке, сізге рахмет айтам. Алла сізге, сіздің басыңызға қол соққайыңызды шықты. Жаңа айттыңды, қазақта ұлы азаматтар аз емес, а бірақ оның үзеусі жоқ болып жатыр деп. Құдайға шүкір, Аллаға рахмет, сіздің басыңызға сондай идеяны жіберіп, Назгүлге сондай тапсырма беріп, одан қолдаушылық көрсетіп жүрген менің мына марғұлан бауырыма, тағы жанды азаматтар бар, барлықтарыңызға рахмет. Мен алғыс айтамын сіздерге, басымды иемін сіздерге. Мына жастарға айтарым, айналайын жастар, мемлекеттің ісі қолдарына тисе, осы оңда сыныптай қызмет етіңдер. Халыққа жандарын ашысын, қалтаны толтыруға болады, а бірақ халықтың көңілін, наласын алмау керек.
халықтың жағдайын ойлау керек. Сонда осы сияқты, оңдасын сияқты ертең сендерді де төбелеріне көтеріп, осындай фильм түсіріп, кітап жазып, сөйтіп елдің құрметіне бөленесіңдер. Мәңгілік аттарын қазақ халқының алтын кітабына жазылар. Соны сұрайын мен айналайын. Әзіз халықтың қам-қарекет үшін өмірін сарп еткен, кең жүрекпен елін шын сүйе білген, қайталанбас тұлға туған жерін қорғай білді. Батыс пен оңтүстіктің шет мемлекетке өтуіне жол бермеді. Соның жолында қызметінен кетті. Тарихта оның үш жанық деген сөзі қалды. Еш қашан, еш кімнің жаны мен қанын мойныма артқан жоқпын. Арым таза. Еш қашан еш кімнің ұрығын жүзін сұраған жоқпын, жүзім таза. Еш қашан еш кімден пара алған жоқпын, қолым таза. Ұрпаққа берері ұшан теңіз кеш соңында аталмыш білім орданың ректоры Болатбек Абдрасилов қонақтарға кәде сүйін ұсынып, маңызды шараны шаңырақты өткізіп, шәкірттеріне рухани тәлім бергендеріне алғысын айтты. Біз енді көбінесе қазір әңгі айтқан кезде совет дәуірінде болған жағдайларды, совет дәуіріндегі үлкен тұлғаларды көп айта бермейміз. Соңғы уақытта ғана сол кісілерге көңіл бөле бастадық. Мінекей жастарымыз отыр осы жерде. Мен таңғалып отырғаным, кейбір енді іс-шаралар өткіземіз ғой. Іс-шараларда аяғына дейін отырмай шығып кетеді жастар көбісі. Мінекей бүгін көріп отырсыздар, барлығы қызығушылықпенен сіздердің әңгімелеріңізді де жаңа көрсетілген деректі киноны да, мінекей үлкен ағамыз, өмірден өткен ағамыз туралы қандай керемет жаңа сіздер кино көрсеттіңіздер, адамды толқындыратын, жастарға жақсы өнегелі кісі болды. Сіздер де жаңа жақсы өнегелі әңгімелер айтып отырсыздар. Сол себептен мінекей сіздерге көп рахмет айтқым келеді. Өлі разы болмай, тірі байымайды. Ата баба рухына тағзым жасап келген қонақтар Қожа Ахмет Ясауи кесенесіне зиярат жасады. Рухани қаланың ауасымен тыныстап, бейресми толғаныс жасады. Ешкімде ешқашанда ұмытылмайды. Кез келген ел тарихта алтын әріптермен жазылатындай, өзінің ірі тұлғаларымен, қадау-қадау қайраткерлерімен танылады. Шын жанашыр уақыт еншісімен дараланады. Халық ұлықтайды. Бүгінгі еліміздің даңғыл жолға түсіп, жарқын болашаққа көш бастауы кешегі ерлеріміздің бүгінгі ұлт жанашырларының жемісі мен жеңісі. Жатса тұрса, елім деп соққан кең жүректі тұлғалардың асқақ армандары мен нұрлы үміттері ақталғай. Айтолқын Молдабекова, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Күні кеше облыстық клиникалық ауруханада Түркістан облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Мұхан Егізбаевтың ұйымдастыруымен практикалық теориялық сабақ өтті. Өңір аралық жиынның негізгі мақсаты инсульт алған ауыр науқастарға көрсетілетін алғашқы көмектермен олардың аяғына нық тұруына жасалатын емдік шаралардың барысымен танысу. Статистикалық мәліметке сүйенсек, 55 жастан жоғарғы адамдар арасында әр 5-ші әйел және әр 6-шы ер адам инсульт ауруына шалдығады екен. Тірі қалған пациенттердің көбі өз еркімен қызмет жасаудан қалады. Ал олардың алдын алу үшін өткен практикалық сабақтан берері мол. Шымкент қаласындағы Қазақстан инженерлік педагогикалық қалықтар достығы университетінің филиалы келер жылы Өзбекстан Республикасында ашылмақ. Бұл туралы көршілес елден келген делегациямен аталмыш білім ордасында өткен басқосуда университет басшылығы мәлімдеді. Мақсат екі ел арасындағы ынтымақтастықты нығайтып, білім мен ғылым саласын дамыту болып отыр. 2018 жылы мемлекет басшысының Қазақстандағы Өзбекстан жылы деп жариялағаны екі ел арасындағы достық қарым-қатынасты нығайтуға бағытталған нық қадам. Әрине, бұл бастама өз кезегінде түрлі жетістіктерге жетуге сеп болады. Оның бір дәлелі сауда-саттықтың дамуына қосар үлесі болса, екіншісі білім, ғылым саласында тәжірибе алмасу арқылы білімді ұрпақ қалыптастыру. Осы тұста өңіраралық алғашқы форумға Өзбекстаннан келген арнайы делегация Қазақстан инженерлік педагогикалық халықтар достық университетіне ат басын бұрып студенттермен пікір алмасты. Тарихи ескерткіштер, сіздерде Самарқанның жанында Әл-Бұхаридің кесенесі бар,
Регистон бар, Самарқан өзінде. Олықпектің обсерваториясы бар. Осыған біз мұна рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша балдарды, студенттерді, ұстаздарды апарып келсек. 2000 жылы іргесі қаланған бұл білім ордасында бүгінде 7000-нан аса студент бар. Олардың жақсы білім алып, білікті маман иесі атану үшін барлық жағдайлар жасалған. Мәселен, ағымдағы жылы мемлекет және оқу ордасының басшылығы тарапынан 586 грант бөлінген. Сонымен қатар үш тілді білім беретін оқу ордасында түрлі ұлт өкілдері білім алады. Жас білімпаздардың ішінде 200-ден астамы Өзбекстан Республикасынан келген талапкерлер. Басқосудан соң студенттер қонақтардың құрметіне салтанатты шара ұйымдастырды. Өз кезегінде мінберге шыққан оқу ордасының ректоры Рабиға Қуатбекова келер жылы біз үшін табысты жыл болмақ дейді. Ана біз мынау кіші сыналда өзіміздің арамызда сұхбаттасу өтті. Бір-бірімізбен ой пікірлерімізбен араласып, қазіргі таңда құдай қаласа мына меморандумды қол қоюға әрекет жасап жатырмыз. Мынау бірлік болса нәтиже де болады, тірлік те болады. Сондықтан бәрімізді шақырамыз. Мынау вместе мы сила деп жатырмыз қой. Бағана да міне қандай күшті жақсы сөздер, пікірсайыс болды. Мына жерде үлкен-үлкен көп қонақтар ұстап отыр. Осында қонақтарымыз жиі келіп тұрса, мен ойлаймын, біздің мәртебемізді өсе береді. Екі ел арасындағы достық қарым-қатынас ықылым замандардан жалғасып келеді. Содан болса керек, қазақта өзбек өз ағам деген аталы сөз бар. Ендігі жерде екі елдің достығын білім саласында тоғыстыру, білікті мамандар шығаруға сеп болары сөзсіз. Өзбекстан Республикасының Қазақстан Республикасындағы төтенше және өкілетті елшісі Сайдикрам Ниязходжаев университет басшылығына өзінің ризашылығын білдірді. Если разрешите, большое вам спасибо за то, что мы организовали такое, то, что вы организовали такое небольшое представление. Это говорит о том, что тут созданы все условия для спокойного, для хорошего обучения студентов. И кроме того, те студенты, которые тут обучаются, они на самом деле являются лицом нации. И все сейчас театральная постановка, когда читали стихи про независимость, про родину, про Танторсада, это говорит о том, что мы настроены на то, чтобы приложить все свои усилия для развития государства, как вы это показало, как вы любите страну свою, родину. Нашему университету огромное спасибо. Сегодня мы наши студенты с вами познакомились, наши преподаватели. Я думаю, что очень рады вам за ваши хорошие слова, за ваше отношение, за ваши предложения, за ваши пожелания. Огромное спасибо. Я надеюсь, что действительно, уже несколько дней проходит встреча делегации на парламентском уровне Узбекистана и Казахстана. Вчера подошли, буквально много соглашений подписали. Это все приводит к дружбе. Это взаимоотношения, наши дружные взаимоотношения должны всегда укрепляться. И на этом не останавливаться. И сегодняшний день примеряет вот этой нашей дружбе. Салтанат шара барысында талапкерлер әуезді әндермен екі елдің достығы туралы өлең жолдарын орындап делегацияның алғысына бөленді. Қазақ қашанда қонағын төрге шығарып сый-сияпатсыз қайтармаған. Шара соңында университет басшылығы көрші елден келген қонақтарға қазақы дәстүрмен шапан жауып сый-құрмет көрсетті. Елді елші ел дәстүрі дейді. Елшінің міндеті елден дәстүрі, елді араластыру, бауырлық қатынасты нығайтудың дәнекері елшіден. Сондықтан да бүгін біздің университетімізге Өзбекстан бауырымыз, өзбек бауырымыздың ірі мемлекет қайраткері елшінің келіп отырғаны, құрметті студенттер, әріптестер, біздің университетіміздің мәртебесі үшін үлкен құрмет. Кездесу соңында Өзбекстан Республикасының Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Сайдикрам Ниязходжаев пен университеттің ректоры Рабиға Қуатбекова екі ел арасындағы білім-ғылым саласын нығайтуға бағытталған меморандумға қол қойды. Бұл меморандум келер жылы Өзбекстан мен Қазақстан Республикасының талапкерлеріне тәжірибе алмас білім алуына жол ашпақ. Мақсат Тоқсанбай, Ағабек Қазанбай, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі. 26 жасында миллионер атанған Қайрат Сапарбаевтың музыкалық туындылары жарық көрді. Бүгінде 53 жасты еңсерген белгілі кәсіпкер шығармашылыққа да бір табан жақын. Ақындық қасиеті бойына дарыған әрі жазушылықты жанына серік еткен азамат бүгінге дейін 20 музыкалық әуеннің онына бейне баян түсіріп үлгерген. Тоғжан Нарбайдың бейне сюжетінде.
Шымкенттіктер үшін тағы да бір танымал отбасы Сапарбаевтар әулеті. Бұл шаңырақтың отағасы Махамбет Сапарбаев Түркістан облысына ғана емес, республикаға танымал. Спорттың нағыз жанашыр тұлғасы. Қазақстан республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы. Оңтүстік Қазақстан облысының құрметті азаматы Махамбет Сапарбаевтың ұлы. Қайрат Сапарбаевты да белді кәсіпкер ретінде танимыз. Бүгінде бизнестің биік шыңын бағындырған аптал азамат шығармашылықтың да шыңын бағындыруда. Оған дейін «Анеля любит короля» атты кітабы жарыққа шыққан болатын. Енді Сапарбаевтың 20 музыкалық туындысы көпшілікке таныстырылды. Жан рахаты үшін жазылған әуеннің онына бейнебаян түсіріп үлгерген. Белді кәсіпкердің айтуынша, мұның барлығы пайда үшін емес. Жан қалаған шығармашылық үшін жасалынып жатқан дүниелер. Работать, вот как сегодня мы видели, с Вадимом Троиновским, с Тахиром Узденовым. И думаю, выпустим еще один диск. А потом что-нибудь такое поэкспериментируем, потому что город Чимкент стал миллионником, и нужно только экспериментировать в этом городе. И нужно только творить. Любовь – это тоже творчество. Поэтому я думаю, впереди только творчество. Ну, во-первых, я не преследую коммерческую цель. Мы выпустили в ограниченном количестве 500 штук. И он уже практически расходится по рукам, по друзьям. Мы сейчас выставили его на YouTube. Сейчас еще говорят, что нужно выставлять. Допустим, я в социальных сетях особо не разбираюсь, но сейчас в Одноклассниках, ВКонтакте вот сейчас подскажут, еще что-то. Я так говорю, когда я Анелю написал, тоже не преследовал коммерческой цели. Я говорю, книга рождена, теперь она будет жить своей жизнью. Музыка написана, и она будет жить своей музыкой. Поэтому мне легче писать. Потому что, ну, это не мой заработок, и мне легче творить. Ну, ең бірінші, допустим, біз, мен ең бастаған жоқпын. Ең бірінші, допустим, Володя Ступинмен «Родина моя» деген клипті түсіргеміз. Чимкент туралы клип түсіргеміз. Олардың бюджеттері 10 мың доллар болған. 10 мың доллар. Бір клип 10 мың доллар, екінші клип, қасында 5 мың доллар болған қазір. Есімде жоқ. Бірақ енді бұл жерде біз уже бюджет басқаша болып жатыр, потому что өздеріміз түсіріп жатырмыз. Жоқ, коммерческий планда жоқ. Мен қазір айтарым, маған оңай жұмыс істеуге. Ол негізінде таза творчество дейді ма. Көп, допустим, өздерің білесіңдер, артистер оларға окупаемость деген сөз болады. И они где-то ограничены, да? Допустим, ашылайын десе ашыламайды. Поэтому в этом плане мне повезло. Ерекше атап өтетін жайт, көпшілікке таныстырылған 10 бейнебаянның түсірілім жұмысы небәрі 16 күннің ішінде толық аяқталған. Алматы және Шымкент қалаларында жасалынған туындыға екі қаладан да арнайы актерлар қатысқан. Бейнебаянды түсірген режиссер Абит Турсуметов. Негізі осы бұл жерде клип емес, біз әубаста ұсыныс түскен кезде мюзикл ретінде түсіреміз деп ойлағанбыз. Мақсаты осы оңтүстік өңір жалпы Қазақстан туралы түсіру болатын. Бірақ осы кісінің әндері как бы фоновый музыка сияқты болу керек болатын әу баста. Но кейіннен біз сюжет ойлап таптық, ол нәрсе әрбір клипке әдзен-әдзен. Бұл жерде альбомда 20 ән бар. Оның қазір 10-ы онына клип түсірілді, тағы оны біраз түсіріліп қойылған монтаждау үстінде, біразіне әлі еще түсіру керек. Өйткені кейбіреулер қыста түсірілу керек болатын, кейбіреулер көктемде, кейбіреулер жазда. Бұл жерде біз рекорд қойдық деп айта аламыз, өйткені 16 мамырда бастадық біз түсіруді. 16 күнде жалпы 16 күнде Алматы, Шымкент екі қалада түсірілді. 16 күнде бүкіл түсіретін нәрсені түсіріп қойдық. И постобработка где-то брейге жетпейтін где-то 3 аптадай уақыт кетті. Қайрат Махамбетұлы өте үлкен кісі. Біздің оңтүстік ауданының негізі ол. И вообще бүкіл Қазақстанда негізі ол кісі. Өте жақсы біледі, ары адам кім жазады, кім музыканы жазады, кім сазын сөйбереді. Сол кісіні өте жақсы біледі. Не үшін? Ол бірінші бірге кітапты жазып алған. Бірінші «Анеля любит короля» дегенде, ол «Роман года» дегенде шықты. Біздің Ролан Сейсенбаевтың несі бар, журнал.
Өте негізі мықты профессионалдық журнал «Аманат» деген. Сол журналда шыққан ол роман шыққан. И сол кезде адамдар оған берді «Роман годы» дегенде. Енді жаңа негізі направлениесі алып, ол істеді музыкальный альбом. Музыкальный альбом 20 жыла бар. Өте мықты, өте профессионалдық. Мен ойлап атырым, ол тағы да жазады негізі. И осы кісіге үлкен рахмет айтамыз. Бүгінгі күні өз кәсібін жаңа бастаған бизнесмендерге Қайрат Сапарбаевтың еңбек жолы үлгі екен анық. Алдыңғы буын келер буынға үлгі. Сапарбаевтың бизнестегі жетістігі ғана емес, өмірдегі адамгершілігі, рухани байлығы, пайдасы көзделмеген шығармашылығы талайды таңдай қақтырары сөзсіз. Тоғжан Нарбай, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы. Арнада қазір шағын жарнамалық үзілістің уақыты. Жаңалықтарымыздың демеушісі Лидер оптика салоны. Лидер оптика салонында тәжірибелі офтальмолог дәрігер жапондық құрылғымен 100% нақты диагноз қойып, дұрыс ем береді. Білікті кеңесшілер жеңіл, ыңғайлы және күн көзінен сақтайтын көзілдіріктерді дұрыс таңдап береді. Жаңа жылға дейін Лидер оптика салонының клиенті болып үлгеріңіз. Себебі 2019 жыл, яғни бір жыл бойына сіз және сіздің отбасы мүшелері тегін кеңес алып, күннен қорғайтын және оптикалық жиектемелерге 30% жеңілдікке ие бола аласыз. Көзілдірікке тапсырыс берген зейнеткерлерге жиектеме тегін. Жалғастырайық. Елдің ертеңгі іргесі берік болу үшін бүгінгі жастар сапалы білім алып, білікті мамандар қатарын толықтыру қажет. Тап осы білікті маман дайындайтын жоғарғы оқу орындарының қатары көп бүгінде. Сол заманауи жоғарғы оқу ордаларының біріде бірегейі медицина мамандарын даярлайтын Оңтүстік Қазақстан медициналық академиясы. Өңір жастарын ғана емес, алыс жақын шетел студенттерін сапалы біліммен қамтып отырған академияның бүгінгі тынысын Малика Маратқызы баяндасын. Денсаулық сақтау саласындағы мамандарды сапалы дайындауда өне бойы озық келе жатқан ілгері оқу ордасы. Ол Оңтүстік Қазақстан медициналық академиясы. Қазіргі таңда атаулы оқу ордасында 3,500-ға жуық студенттер білім алуда. Сондай ақ көш басында тұрған оқу орнына алыс жақын шетелдерден бірқатар студенттер ағылуда. Атап айтар болсақ, жалпы медицина мамандығында 980 студент біліммен қамтылса, оның 240-ға жуығы Үндістаннан келген жас білімпаздар. Міне, Қазақстанға сапалы білім аламын деген сатпен мұхит асып келген тағы бір толқын 22 үндістандық студенттермен толысты. Я очень нравится Симкен город. Я приехал вчера ночью. Здесь сейчас очень холодно. Вот это очень красивое, очень хорошо город Симкен. Здесь медицина очень хорошо. Здесь все люди так друг друзья, так фамилия. Здесь я очень люблю. Я не скучаю в Индии. Әуежайдан тіке академияның жатақханасына тартқан үндістер заманауи үлгіде жабдықталған бөлмелерге жайғасты. Айта кетейік, 3 жылдан бері шетелдік жастарға білім беретін академия бүгінде оқыту аясын кеңейтіп, өзіміздің жастарды ғана емес, өзге елден келген жастардың да қатарын көбейтуде. Салты мен дәстүрі, мәдениеті мен өркениеті бір-біріне ұқсамайтын екі елдің жастарын жалпы білім біріктіруде. Үндістан елінің әртүрлі қаласынан келген студенттер Қазақстанға келмес бұрын емтихан тапсырып, арнайы келісім шартқа тұрған. In the auscultation of heart, we have nearly 5 points. 4 is main one and 1 is additional one. Like first point is on the mitral wall. We can say it is the mitral point on the 5th intercostal space. Like here. And the second? Second point. Mahmoud, please show and explain where you must listen. On the auscultation of heart, we feel the second heart sound in the second intercostal space here. From the right side. From the right side of the heart. Aortic. Okay. Pankaj, please show third point. Third point.
Білім ордасының болашаққа деген жоспары көп ақ. Таяуда ғана атауын ауыстырған академия ендігі жерде оқу орнының медициналық бағытын дамытуды көздеп отыр. Атап айтсақ, педиатрия мамандығына лицензия алған. Сонымен қатар келесі оқу жылынан бастап осы мамандыққа студенттер қабылданатын болыпты. Және алдағы уақытта стоматология мамандығына лицензия алу бойынша жұмыстар жүргізілуде. Қазіргі кезде оқу ордасында жалпы медицина, фармация, қоғамдық денсаулық сақтау, мергер мамандықтары бойынша бакалавр дәрежесіне білім беру, резидентура және магистратура мамандықтары оқытылуда. Қазіргі кезде біздің елбасының саясатын іске асыру мақсатында шетелдік серіктестікті дамыту бойынша көптеген жұмыстар жасалып жатыр. Қазіргі кезде білім алушыларға толығымен жағдай жасалынған. Биыл жаңа оқу жылына іске жаңа корпус қосылды. О жерде базалық медициналық кафедралар орналасқан және де бір жатақхана іске қосылды. Оқу орнының дамуына, мамандарының біліктілігіне, білімнің сапалылығына және түлектердің тәрбиесі мен рухани тұрақтылығына баса мән беретін академия үздіксіз қызмет көрсетуде. Басты бағытымыз сапалы кадр дайындау деген аталмыш академия ректоры тізгінді мықтап қолға алып, болашақ ақ халаттыларды даярлауда бар күшін сарп етуде. Елбасының сындарлы саясатын алға тарта отырып жұмыс жасап келе жатқан оқу ордасы алдағы жоспарға фармация мен медицина мамандықтар бойынша PhD докторантура ашуды да көздеп отыр. Қазіргі таңда мемлекетіміздің негізгі бағыты бұл көптілдік болып тұр. Сондықтан біздің академияда бұл бағыт бойынша жұмыс істеп жатыр. Қазіргі таңда біздің академияда шетелдік студенттер білім алып тұр. Сонымен қатар өзіміздің қазақстандық студенттер де ағылшын тілінде білім алып тұр. Байқағандай, ағылшын студенттер өздерінің қызығушылықтарын көрсете білді. Біздің К-симулятор және Эльсат аскультативті тренажермен қолданып, өздерінің клиникалық дағдыларын көрсете алды. Талай түлекті қанат қақтырған оқу ордасының қабырғасында білім алып жатқан үндістер бүгінгі таңда үш тілді де меңгерген. Соның ішінде қазақ тілін тереңнен үйреніп, жетік меңгеруге тырысып бағуда. Тілімізді үйреніп қана шектелмей, қазақы салт-дәстүрден қанық болып, тіпті қазақша ән айтуды да ұмыт қалдырмаған. Ордалы оқу ордасының мұндай жетістіктері біліммен ғана емес, қазақтың тілін, салтын, мәдениетін дамытып дәріптеуде үлкен үлестерін қосып жатыр десек артық болмас. Бізге сабақты білімді оқытушылар береді. Білім алуға барлық жағдай бар. Маған академияда қатты ұнайды. Маған достарымды сақыраймын осы академияда. Менде қазақ достар өте көп бар. Мен қазақ тілінде өлең айтуды жақсы көремін. Қазақ жастары қия бұспады, алға бастады, көзімді ысқалы, күзде жұмдағым біле тұрдады, қазақ қылғының қыздары ұлдары. Көптеген медицина мамандарын дайындайтын академия алдағы уақытта шетелдік жас мамандар санын 500-ге жеткізуді жоспарлап отыр. Малика Маратқызы, Аруна Пернебек, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Ұлттық валютамыз теңгеге 25 жыл. Бұл төл теңгенің тарихы үшін айтарлықтай уақыт. 1993 жылдың 15-ші қарашасы күні ұлттық валюта қаржы нарығында айналымға енді. Сол жылдары Бәйдібек ауданының бюджет көлемі 6 миллион 198 мың теңгені құраған. Қазіргі таңда бұл көрсеткіш 13 миллиард 360 миллион теңгеден асып отыр. Яғни 25 жыл ішінде ауданның бюджет көлемі 2000 есеге артқан. Салмағы мен бағамы бар төл теңгенің тарихында Бәйдібек ауданының әлеуеті қалай артты? Мақсат Тоқсанбай толықтырсын. Елбасының жарлығымен 1997 жылдан бері 15-ші қараша төл валютамыздың туылған күні әрі қаржыгерлер күні болып бекітілді. Ұлттық валютаны шығару туралы шешімде теңгенің дүниеге келуі де оңай болған жоқ. Егемендікті енді алған жас мемлекеттің қаржы жүйесі құрылып бітпеген болатын. Әсіресе 1994-1996 жылдары теңге қатты құнсызданған. Дәл осы кезде бірқатар кәсіпорындар жабылып, жұмыссыздық саны артқан. Бюджет қызметкерлері бірнеше ай бойы жалақысын, зейнеткерлер зейнет ақысын ала алмады. Дегенмен осы 25 жыл ішінде теңге қанша құнсызданғанымен инфляцияны жеңді. Экономиканы тұрақтандыруда теңгенің ықпалы мықты болды. Ұлттық валютамызға 25 жыл толып отыр. Бұл аралықта 25 жыл ішінде теңге әжептеуір уақыт арасында теңгеде біршама өзгерістер орын алды. Қиыншылықтар болды, жұмыссыздықтар орын алды.
бюджет қызметкерлерін бірнеше айлығын ала алмаған, зейнеткерлерін зейнетақысын ала алмаған кездер болды. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың биылғы 2018 жылы халыққа жолдаған жолдауында халықтың әл-ауқатын жақсарту жөнінде бастама көтерген болатын. Бұл жөнінде бүгінгі таңда айлық жалақыны көтеру бойынша талдау жұмыстары жүргізілуде. Яғни келесі жылдан бастап айлық жалақы көтеріліп, халықтың әл-ауқатының өсуіне септігі тигелі отыр. Бәйдібек аудандық қаржы бөлімі 1933 жылы құрылған. Алғашқы қаржы бөлімін Науша Бесенбаев басқарды. Осы тұста өткенге көз салсақ, бөлімде ең ұзақ мерзім, яғни 37 жыл бойына Бесенбек Игісінов басшылық жасады. Өзі қызмет еткен жылдары Бәйдібек ауданының экономикасын көтеруге мол үлесін қосты. Еңбегі еселеніп, үлкен табыстарға қол жеткізген. Ұлы жеңістің 65 жылдық мерейтойында президент Нұрсұлтан Назарбаевтың қолдауында болып, кеудесіне мемлекет басшысының өз қолынан құрмет орден тақ қайтқан. Сондай ақ аталған саланың жілігін шағы майын ішкен Нұржамал Өтегенова, ауданның құрметті азаматы атағын иемденген қаржы саласының ардагері 20 жыл қызмет жасап, бүгінде абыроймен еңбек демалысына шығыпты. 14 ноябрьде 1993 жылы бәріміз жұмыста отырып, сағат 6-та қайтып кеттік, сағат 8-де бәріміз шақырып алды. Бәрің қайтыңдар, жұмыста боласыңдар таңға дейін деп. Ол теңге ауысады деп біз ойлағанымыз жоқ ол кезде. Басқа жағдай шығар деп қорықтық, шынын айтқанда. Сөйтіп үрейленіп келіп конторда отырдық. Жұмысқа қолымыз бармады, естіктен қорыққан соншалықты. Таң атқа дейін конторда күтіп отырдық. Сағат 8-ге таяу приказ келді. Осылай жаңа теңге ауысатын болды, комиссия құрыңдар деп. Төрт көзіміз түгел отырмыз, бастығымыз комиссия құрып, сол жерде комиссияға ілініп, сөйтіп әр мекемеге барып, кассасын жауып, ақшасын санап, банкаға өткізетін қадағаладық. Енді ол әрине бір жағы қуаныш болды. Өзіміздің төлтенгеміз болса, өзіміздің жағдайымыз көтерілетін шығар деп. Енді ол кезде шында қиын болды жағдай. Магазинде де ештеңе көп продукты болмады. Ақша рубльге де ештеңе келмейді қалды. Содан кейін сөйте-сөйте теңгемізді ауыстырып алғаннан кейін ол енді сенімді болдық теңгемізге. Халық та сенді. Алғашында қалай болады деп қорыққан еді, жоқ, кейін дұрыс болды. 2013 жылғы 17 ақпандағы қаулысына сәйкес аудандық қаржы бөлімі аудандық экономика және қаржы бөлімі болып қайта құрылды. Бүгінгі таңда бөлімнің басшысы болып Мейрамкүл Тұрымбекова тағайындалып, қазірде сол қызмет атқаруда. Бөлімде 7 мемлекеттік қызметкер жұмыс атқарады. Ұлттық валюта күнімен барлық қаржы саласының ардагерлерін, қызметкерлерін шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге осы салада атқарып жатқан жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Алдағы күндеріңізде әрдайым қуанышты күндер, күлкіге толы күндер көп болсын. Ұлттық теңгеміз ашық нарықта тұрақталып, ең құнды валюталардың бірі болсын деген ыстық тілегімді жеткізгім келеді. Бөлім қызметкерлері ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына, аудан көлемінде экономикалық саясатты қалыптастыру мен дамыту, мемлекеттік жоспарлау, бюджеттік және коммуналдық меншігін басқару салалары бойынша әлеуметтік экономикалық өсіп-өркендеуіне, дамуына әрі тиімді жаратылуына өзіндік үлес қосып келеді. Мақсат Тоқсанбай, Ерлан Абзалұлы, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі. Бүгінге келген ақпараттар легі міне осындай болды. Мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын. Сау болыңыздар.